Har bir xalqning madaniyati ayriqcha ham turma-tur bo'lib, bu boy meroslar avloddan avlodga o'tadi. Bu meroslarning tikarg'i elementlarining biri mudami oziq-to'liq bo'lib kelgan. Bugun men tug'ilib o'sgan balalig'im qalasina Nukusga boraman. Men siz menен Qoraqalpoq madaniyatini sungib, uning asxonasining tikarg'i tamoqlarini ko'rsatmoqchiman. Sen bugün qara çay içtin ba? Bizler endi muzeyning oldindamiz, eng Qoraqalpaqstanda sentrindamiz. Екі flag turibdi mында. Артымда Ажинязning памятнигі. Bu endi Ажинияз ағамыз bizlerге Qoraqalpoqqa үлкен bir iz қалдырған. Оның поэзиялары, қосықлары елге дейін адамдар естілейді. Рахмет сізге Ажинияз аға. Соның үшін памятнигін сыйлап, әрдайым үш жерге алдына өтемен. Bizler оның барды, Бозатау еллерім барды деген қосықларын жақсы білеміз. Сорасаң елімді қожбан bizlerден, қалпағы қазандай еллерім барды. Қате шықса кешіріңдер сөзлерден, Қытай қоңырат атлы еллерім барды. Артында болса, біздердің ең қадымғы Қарақалпақтың Лувры, музей Советского. Бүгін қазір кіруге харекет көреміз. Бүгін бірінші күн обычно музейлер істемейді Өзбекстанда. Егер істеп тұрса, жүзі жақсы болар еді, себебі Советский музейдің ішінде көретін зат көп деп ойлаймын. Негізі бұл біздердің ең жемчужинамыз Советский музей. Шетелден, особенно Франция, Италия, Европадан көп адамдар келеді именно Советский музей үшін. Себебі оның ішінде авангард коллекциясы Советский менен жиналған өз байтында жүзі көп. Бұл музей 1966 жылы ашылған һәм 1984 жылдан бері Советский деп айтылады. Өзіңіз бір ойлап көрің, Советскийдің өзі украиналық болса да, Қарақалпақстанда музей ашуға харекет еткен. Ауылдардағы үйлерге кіріп, экспонатларды бірме-бір жинаған. Бұның өзі Советскийдің Қарақалпақ халқына деген құрметі қаншелі дәрежеде жоғары болғанлығын көру мүмкін. Ол Қарақалпақтың сұлулығын көре алған художник һәм біздің мәдениетімізді сақлап қалған адам. Сол үшін біз оған миннетдармыз. Рахмет сізге, Советский. Егер сіздер енді искусствоға қызықпасаңыз да кіріп арасында қарасаңыз, Қарақалпақлар баяғыда қалай жасағанын көруге болады, себебі көп художниклар сол уақытта запечатлеть етіп қалған. И Советский сол картиналарды жинап, музейде шығарып қойыпты. Мен лично өзім барып көргенде бір көп білім алдым. Неге дегенде баяғы заманда ата-бабаларымыз қалай жасаған екен деп. Себебі солар һәммесі картиналардың ішінде сақаланып қалған. Егер сіздер бармаған болсаңыз, обязательно барып көрің. Бағана айтқанымдай, музей жауық болды. Афсус, мен сіздерге сонша көп зат көрсетемін деп ойлап едім. Не дегенде Советский музейде көп зат білсе болады, көрсе болады. Сіздер әлбетте уақытыңыз болса барып көрің. Бірақ бірінші күн бармаң, бірінші күндер істемейді. Ал енді музей жауық болған үшін мен сіздерді базарға алып барайын. Менің бір танысым айтқандай, бақытыңды базардан тап. Біздер болса бақытымызды базардағы ауқаттан табамыз. Әне біздер енді базарға келдік. Негізі мен сіздерге базарды көрсету үшін келмедім. Мен базарда мен сағынған затларды жеп көргім келіп кетті. Себебі мен Нүкіске келмегеніме неше айлар болды. Соның үшін жүрмін, мен сіздерге мен ең базарда жақсы көретін кішкентай пайтымда өзіп жеген затларды көрсетемін. Мысалы, міне қараңыз, Қарақалпақта нанларымыз. Ассалауму алейкум. Қарақалпақта нанларымыз менімше ең жақсы көретін екі түр нан бар. Енді һәммеңіз білесіздер, мен зағара жақсы көремін. Неше видео істегенмен бұл зағара хақында. Мен ең жақсы көретін наным зағара. Екінші мен ең жақсы көретін наным мына пәтір нан. Мен оны шырпатыр дейсіз бе? Шырпатыр. Бірақ біздер оны үйде қытыр нан дейміз. Біздің үйде кішкентай қызларым даже қытыр жейміз ба деп, или там қытыр хочу деп үйдегілер сөйтіп айтады да. Бірақ бұны біздер сіздерменен Шымбайға барып бірге істегенін еле көреміз. Так что мен сізге просто көрсетіп жатырмын. Егер де сіздер білмейтін болсаңыз, или сен шетелдер сайтын Қарақалпақ болсаң, Нүкіске қашан келмеген болсаң, мұнда қазір біздерде сондай пәтерлер көп. Ал енді біздер қараң ең жақсы көретін отделымызға келдік. Бұл торақ мен кішкентайымнан бастап, не только мен бүтін Қарақалпақстан, Өзбекстан торақ-пенен өскен дұрыс па? Бірақ біздерде Қарақалпақта бір необычный торақ бар. Көп жерде жоқ о торақ. Бұл қауын торақ. Мында қауын торақ қалай істелінеді? Қауын торақ қадымғы қауын менен творог бірге қайнатылады, сөйтіп қауын торақ болады. Бірін алып жеп көрсем бола ма? Ассалауму алейкум. Бұл деген мен кішкентай уақытымдан жеп өскен
дәм. Мен сондай жақсы көремін қауын торақта. Қараң, бұл өзі сондай бос, мягкий, қиямет. Очень вкусно, мазалы вообще зор. Базарда мен тек қана ауқаттан бақыт таппадым. Адамларданам таптым. Өз подписчигимди көріп өте қуандым. Солай ма? Ане қараң, менің подписчигім қандай жақсы. Рахмет көп. Ұнай ма мен түсіретін заттар? Біздер азыр Қарашай деген таза подкаст басталды, не жағы шоу басталды, соны обязательно көрің, яқшы ма? Қарақалпақ тілде. Көп Қарашай ішіледі. Мынандай торақлар менен. Қауын торақ. Негізі бұның рецепті дым аңсат. Қадымғы өздеріміздің гүрбегімізді алып, қайнатасыз варенье қылып, кейін творогпенен араластырып, торақ іслеп болғаны, бірақ бұны әлбетте холодильникте сақтау керек. Рахмет көп. Не сом болды? 15 мың. 15-тегі 15 мың, біреуі 1000 сом. Қандай жақсы. Копченый торақ. Кайф. Рахмет, көрсеңіз қалесе. Яқшы. Бұл енді қараң, енді мен бұл нанның қатты білімім жоқ бұл нан хақында. Бұл қандай нан деп аталады біздерде? Пәтір қатлама. Немене қалай істелінеді бұл? Қамырын бірінші майлайды. Ауа. Ішіне сарымай салады. Ауа. Сөйтіп бойға қояды оны. Пакетке сап. Бойға қояды, сөйтіп жаяды. Қолменен істейді да бәрі. Кейін қай жерде жауады соны? Цехта өземіздің. Неде, печкіде жауады, я? Тандыр емес, я бұл? Тандыр пәтірім бар, ана қыз өз үйіне шығарады. Енді қазір маған біреуін кесіп беріп, жеп көреміз, кейін не қыламыз? Ане, деп көрсетіп жүрін камераға? Міне, үзіліп тұрды. Исіне қараң. Пияз бар жем жейсіз бе? Пияз бар жем, исіне, ой, рахмет, көп. Біріншіден ысы, екіншіден май менен пияздың исі енді бар ма, мұрныңызды тесіп кетеді. Тесіп, тезірек жемесен болмайды. Прям қатты сағындым бар ғой, шетелде жүріп, ұсыналардың ислерін келе сала сізге жұғырдым сразу. Ане, ал кеттік. Балалармен жеп алды. Рахмет, көп рахмет. Вау, мына қараң. Бұл не деген рахат, Рахмет, Қарақалпақтың қыздары сілерге мехір менен ұсындай нанды сілеп біздерді тамамсы тойдырып, мұрнымыздың ислерін жарып, ислер менен мұрнымызды жарып, біздерді қуандырып атырсы азыр. Сондай суық күндерді ыбыссы, қалай ыбыссы ұстап отырсыз, қандай жақсы. Ал енді біздерде бұйерде соған ұқсаған пәтір, бірақ тандырда пісірілген, ішіне әмде көш саланған пәтіріміз мында қараң. Бұлам өзгеше бір басқаша Қарақалпақтың пәтірі. Солай ма? Тандырда пісірілген, е? Göç pətir. Göş pətir, ya? Қандай göş салынады ішіне? Қамны сом göç салынады. Сом göş салынады, ya? Ысырағы бар ма біреу? Біреуін бересіз, енді азыр прям сол жерде көрсетейін адамларға жеп қандай болады? Қазір мен мысалы бірінші мәрте жеп көрем, өзім Қарақалпақ болсам да, нөкісі өскен болсам да, мен бұндай пәтір елі жеп көрмеген екен мен. Соның үшін бұны қазір исправим эту ошибку. Обязательно жеп көреміз. Бұл тандырда пісірілген, ішінде көш салынған, қараң мында. Көш салынған пәтір. Бұлан басқаша өзгеше қатлама. Қараң мында, ішінде көші бар. Ал кеттік. Бұл не деген мазалы. Мен қазір нанға тойып, уже қайдам, уже обедам жемеймен. Ал енді менің ең жақсы көретін шетелге қай жерге де бармасам өзім менен алып жүретінім бұл сөк. Мен ойламан әр бір Қарақалпақ сөк хақында біледі. Апа, сөкті жеп көрсем рұқсат. Мында сөк деген енді бір өзгеше дәм береді. Біздер мен бұны әсіресе Қарашайға салып ішкенді жақсы көремін. Май сөк істеп жегенімді жақсы көремін. Тойларда май сөк істейді. Апамай сөгіңіз қаймет екен. Енді сөктен, әлбетте не? Сөктен және тахан істелінеді. Қазақтар талхан дейді, апа сондай ма? Қазақтар талхан дейді. Бізде тахан дейміз. Енді бұл тахан сөктен істеліп жесеңіз, енді өзгеше рахат. Бұл қараң, бұл таханды мен өзім кішкентайымнан жегенді жақсы көремін. Ой, апа, тахан вообще зор. Енді қараң, біздер енді Қарақалпақта өздеріміздің пастамыз бар, өзіміздің спагеттиміз бар. Бұл деген ақсаулақ. Ақсаулақ енді бұл өзгеше мазалы біздердіміз. Сол, бір спагетти десеген болады, дұрыс па? Нанымыздың бір түрі.
Ал өзі базарда мына жерде тек қана мен білемін ақсаулық сататын жерде көп жерде сатылмайды. Бұл ақсаулықтан көп ауқатлар істеуге болады. Лавашқа ұқсайды деп ойлайсыз. Лавашқа дұрыс ұқсайды, бірақ лаваш емес. Бұның пісірілуі де өзгеше басқаша. Мен соның үшін обязательно Қарақалпаққа келсеңіз ақсаулықты жеп көруге тасбия етемін. Бұл жерде қараң, һәмме қара шай ішеді. Даже бұл достымыздан қараң қара шай демлеп ішіп отырған екен. Соның үшін бұл нағыз біздердіміз жаңағы шоуымыздың біздердің жаңағы блогымыздың атындай қара шай. Себебі неге? Просто так емес, һәмме қарақалпақтар қара шай ішеді. Соның үшін міне біреуін таудық. Менің өзі бар ғой, күніге бір 3 мәрте шетелде болғанда ішіп жүремін ғой қара шай. Сіздан ба? Көп ішесіз ба? Үштемелеп ішесіз ба сондайдан? Қара шай бұл тема. Дұрыс па? Рахмет. Қараң, енді мында ижанды таудық. Бағана жерде ижан жоқ еді. Ижан бұл деген өзі Қарақалпақтың деликатесі, Қарақалпақтың десерті десе де болады. Бұрын заманнан ата-бабаларым жеп келатырған. Обязательно бұл ижанды адам жеп көру керек. Бұл қандай дүз еді бұл? Балашомда шақалақ. Аты қандай бұл дүздің? Қараүметтің дүзі. Бұл қараүметтің дүзі деп есептелінеді. Бұны біздер кішкентай бөпелер туылғанда 40 күннің ішінде туылған уақытында шомылдырады. 40 күнлік баланы осы дүзбенен біздерде Қарақалпақта шомылдырады. Сонда бала таза болып өседі деген сену бар біздерде. Соның үшін бұл дүз қатты күшлі, қам қамайды балаларды деп айталады. Соның үшін біздің Қарақалпақтың дәстүрлері ал. Бұл жүйері бұл енді өзгеше. Бұл жүйері біздің ата-бабамыздан кетірген ұн. Негізі әсіресе васынып Қарақалпақлар бұны жейді. Біздер бұдан жүйері, күртік, зағара қыламыз, қармай, көп затлар істелінеді бұл жүйеріден. Еще бұл диетически без глютена болып есептелінеді. Ал сіз қараң, ата-бабаларымыз сол заманнан кеп жеп отырған, білмес екен, қазіргі тема без глютена деген как раз таки осы жүйері оның ішінде болады. Так что, пожалуйста, ата-бабаларымыз сондай ақылы болған, без глютена ұн менен нан жейтін болған. Кет. Сонымен сақлап тілдер. Сонымен біздерді сұпсыз болып сақлап келгенлер. Рахмет ата-бабаларымызға. Солай ба? Рахмет апа, сау болыңыз, тоңбаң, яқшы. Кеттіңіздер. Ал енді мына жерде қараң, бағана сіздерге көрсеткен жүйері үн, зағарадан істелінген жүйері негізі түрі мынандай болады. Қараң, жүйері өзі сондай болады. Кені бұны дігірманда істеп жағы не қылып, дігірманда не істейді бұны? Дігірманға қарат басалады. Әйтеуір содан істетіп зағара ұн болады. Без глютена дедім ғой бағана ұсы. Енді бұл біздердің Қарақалпақтың, енді бұл жейде әмме Өзбекстанда бар, бірақ біздер әсіресе Қарақалпақстанда кішкентайымыздан бастап жейдеде өскенбіз. Біздерде неше түр жейделер бар, har түрлі. Мен өзім жейде қатты жақсы көремін. Соның үшін жейдені көрсем, кішкентай уақытымдағы уақытлар есіме түсіп кетеді. Сондай? Рахмет. Қайсы жейде жақсы апа? Мына жақсы ма? Жеп көремін. Ой, свежий ғой мынау. Босап прям мощный болып, сулы болып. Қырау. Ондан кейін кетеді. Шетелден жейделер мазалы. Берің бір банка апа. Мына жейде енді масқара ал мазалы. Жейде жемеген емес жылдар болды, білесіз ба? Мен шетелде жасаймын да. Және салынқай қойың. Салынқырың азғантай. Мен Ташкентке алып кетсең өзімменен. Несін болды енді су? 15 мың ба? Ой, рахмет апа, шаршамаң. Суықта тоңатқан жоқсыз ба? Жейде бизнес қалай өзі? Жақсы ма жейде бизнес? Қол жақсы алып келе ма? Құдайым ұсы маған сонша мазалы жейде жеп көрген үшін сізге 100 есе, кешіріңіз, сізге 100 есе бизнесіз күшейіп кетсін құдайым. Мында 15 мыңға жейде алдым. Енді хазетіп Ташкентке әкетіп, өзім шетелге де Шанхайға да алып кетіп, хазетіп жеп жүремін құда қалысы. Ал мен сіздерге және бір затты көрсете жақпан, бұның аты бұғдаш. Негізі перловкадан істелінеді. Сонда перловкадан істелінген, қазір бізе кішкентай уақытымызда бұдан көп жейтінек. Мазалы. Енді біздер қай жерге бара жақпыз. Расын айтқанда жаңа мен базарда көп жесемді де тоймадым. Қарным аш. Соның үшін қазір біздер балық жеуге баратырмыз. Ал біздер енді қазір Саманбай Ситида балық қурдақ деген жерде келіп отырпыз. Бұл жер, оказывается, ең бір знаменитый жер болып есептелінеді. Енді мен өзі көп уақыт келмеген екенін, білмеген екенмін, бірақ естім. Соның үшін қазір бір балық алып жеп көргім келіп тұрды. Аға, мына бір бақта бересіз ба? Қазір біздер мына балықты пісіріп, тазалап жеп көреміз сіздердің алдыңызда. Кеттік жүрім.
Bizim балығымыз енді пісті. Әне иісі енді ұрып тұрыпты. Қазір құда қаласа дәмін тартып көреміз. Сөйтіп сіздерге әлбетте айтамыз. Енді қараң, мына балықтың ең маған ұнайтын мазалы бір жері сондай мында. Қараң, мияқ беті майы. Қараң. Сы. Мына қараң майыны. Вау! Сен қарасам да майыны қыртылдап тұрыпты. Вау. Қандай свежий, қандай мазалы балық қой мына. Біз енді нүкісте балықты буханкынан менен жейміз. Мындай буханкынан ярымын алып. И әлбетте пияз бенен. Пияздан мазалы. Үкісті өлтірген ба, солай ұқсайды. Балығы мазалы. Вообще мазалы. Біздер дальше жеп отыра береміз. Ал сіздер болсаңыз, енді сіздердің жаңағы не көзіңізді қыздырмау үшін біздер бұл жерде болды. Сіздер жақсы демалың. Біздер кеттік балықты жеге. Пока-пока. Сіздер жесе копченый дәм жақсы көрсеңіз, бұл жерде копченый тораған бар. Ой! Кейін общийда ойлайсыз қалып. Пиво. Болды. Мен видеоға түсіріп атырым. Тұрырсын жақын нәрселер. Өшірмейін. Сен бүгін қара шай іштің ба?